60 жыл ішінде қазақ елінің тыныс тіршілігін таспалаған ұлт арнасының 6-шы 10 жылдығын қамтитын 2008-2018 жылдар аралығы. Бұл жылдар ұлттық арна үшін маңызды оқиғаларға толы. Эфирде Қазақстан. ...2008 жылда ұлттық арна жаңа төрағамен қарсы алды. Төрағалық қызметке келген Дәурен Әбдіхамитовтың тұсында Қазақ телевизиясының құрылғанына 50 жыл толған еді. Айтулы мерейтой республикалық деңгейде аталып өтті. Арна ардагерлерінің, қызметкерлерінің еңбегі бағаланып, мақтылар дараланып, лайықты марапаттарға ие болды. ...2008 жылғы елеулі оқиғаның бірі Анкара-Алматы телекөпірі. Ұлттық арна түрік ағайындармен тікелей эфир арқылы байланысқа шығып, ұлыстың ұлы күнін тойлау туралы бекітілген меморандумды жүзеге асырды. Дәл осындай телекөпір ұлттық арнада 5 жыл қатарынан өткізілді. Сағатбек Қалиевтің идеясымен ашылған Дала Думан тележобасына бірлігі мен тірлігі жарасқан ұлт пен ұлыстың өнерпаздары қатысты. Сол жылы ұлттық арна халықаралық жобаларға қатысуға мүмкіндік алды. Соның ішінде «Намыстыда» мега жобасының орны ерекше. Жобаға елімізден үлгілі топ жасақталды. Төраға Дәурен Серікұлы, режиссер Қарлығаш Мұртазина, журналист Жанат Ахметова бастаған шығармашылық топ қызықты әрі қауіпті ойын түрлерінен жарысты бір ай бойы түсірді. Елге оралған соң жарыс барысы 3 ай көлемінде эфирден көрсетілді. Еркетай бағдарламасымен қатар балаларға арналған әйгілі хабарының негізі қаланды. Продюсерлер Ғалия Байбосынова, Айжан Батырова қолға алған жоба кейін республикалық деңгейге көтерілді. 2008 жылы Бейжіңдегі олимпиадада ұлттық құрама 2 алтын, 4 күміс, 7 қола медаль алып бір қуантты. Бұл ақжолтай жаңалықты елімізге сүйіншілеп жеткізгенде ұлттық арна көш бастады. 2007-2009 жылдар аралығында эфирден үзбей берілген хабарлардың бір парасын атап өтсек. Ақ сарай, келесі аялдама, адам және заң, мирас, саяхат, кино ғұмыр, денсаулық, көкпар әлеуметтік ток-шоуы, бизнес ақпарат, аялы алақан, бітімгер, көкпар ұлттық ойыны, дела житейские, өмірдің өзі, біз Қазақстан халқы. Жаңа жылды жаңа төрағамен қарсы алу ұлттық арнаның дәстүріне айналғандай. 2009 жылды қарсы алар тұста төрағалық қызметке Жанай Омаров келіп жайғасты. Сөз мерген, сегіз қырла, толағай, сен сұлу, көпшілік консерваториясы, сөнбес сәуле. Соңғы аталған сөнбес сәуле хабарын эфирге алып шыққан режиссер Ботагөз Исмаил және журналист-продюсер Жаңыл Мәмежанқызы халқына қалтқысыз еңбек еткен өмірден озған тұлғалардың отбасымен әсерлі сұхбат өрбітетін. Қазіргі ұлттық арна эфиріндегі жарқын бейне сол хабардың жалғасы. 2009-2010 жылдар көрерменін тапқан хабарлар «Кеш жарық», «Екі жұлдыз», «Келбет» хабарлары. Қазақстандық өнер жұлдыздары мен басқа сала мамандарының дуэтінен құралған «Екі жұлдыз» хабары 4 маусымға созылды. Ал әлі күнге дейін жалғасын тауып келе жатқан «Келбет» хабар арқылы қоғамда жарқ етіп еленген айтулы тұлғалардың өмір дерегі қамтылды. Соның ішінде режиссер Ұлмекен Төлеуова, редактор Ғалия Өзбекбайқызы дайындаған «Дәулескер» күйші Қаршыға Ахмедияровтың хабары ерекше есте қалды. Бұл күй құдіретін өмірінің мәні еткен Қаршыға Ахмедияровтың соңғы түскен хабар еді. Ой, қайран ауыл. Сәлем, сәлем. Алтын ұя ауылым дейді. Ыстық тіпті қарлы боран дауылың дейді. Келем саған боздап желген ботаңдай, келбетіңе ауып сезім аңсарым деген мен бір ауылды аңсағанда шыққан бір өлең жолдар бар еді. 2010 жылдың 27 қыркүйегінде ұлттық арна жанынан «Балапан» арнасы іске қосылды. Ұлттық арнадағы балаларға арналған хабарлар, мультихикаялар «Балапан» арнасының эфирінен көрсетілді. 2010 жылы 1-2 желтоқсанда тәуелсіз Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті. Астанада өткен бұл ауқымды шараны бұқаралық ақпарат құралдары жауапкершілікпен насихаттады.
ұлттық арна сағат сайын эфирге шығып, саммиттің барысын баяндап отырды. Еліміз 2011 жылы 7-ші қысқа Азия ойындарын абыроймен өткізіп, тұңғыш рет 69 медаль еленіп рекорд орнатты. Осы жеңісті сәттер ұлттық арнаның тікелей эфирінен көрсетілді. Шілде айында басқарма төрағалығына Нұржан Жалауқызы Мұхамеджанова тағайындалды. Елбасының тапсырмасы бойынша 2011 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап Қазақстан ұлттық телеарнасы 100% қазақ тілінде хабар таратуға көшті. Көп замай ұлт мүддесін ұсынған ұлттық арна жанынан 2011 жылдың 26 қыркүйегінде мәдениет арнасы ашылды. Бұл арнаның елеулі хабарлар ішінен әлі есімде сол жылдар, кітапхана, жүздесу хабарларын атауға негіз бар. Ақсарай хабары арқылы опера және балет, театр өнерінің озық туындылары, шығармашылық концерттер, кездесулер таспаға түсірілді. 2011 жылы ұлттық арна хабарларының ішіндегі сүбелісі Қазақтың 100 әні мега жобасы болды. 2012 жылы қараша айында Таңшолпан бағдарламасы өзінің 20 жылдық мерейтойын атап өтті. Сол жылы ұлттық арна Астана қаласына түбегейлі қоныс аударды. Заманауи үлгіде мемлекет басшысының тікелей атсалысуымен салынған Қазмедиа орталығы отандық телеарналарға есігін айқара ашты. Таспалы кассеталар дәуірі артта қалды. 2012 жылдың 24 желтоқсаны тарихи күн. Дәл сол күні ұлттық арна баламалы форматтан сандық телевизияға көшіп, алғаш рет Таңшолпан хабары, жаңалықтар қызметі Қазақстан жұртшылығына ақжолтай жаңалықтарын жеткізді. 2013 жылдың 1-ші шілдесінде ұлттық арна базасында құрылған Қазспорт телеарнасы спорттық шараларды трансляциялауды қолға алды. Ұлттық арна көрерменге 2010 жылы да сүбелі жобалар ұсынды. Соның ішінде Астана қаласының 15 жылдық мерейтойына тартуы ғажайып Астана жобасы. Сондай ақ, ұлттық шоу музыкалық жобасы ретро әндермен бүгінгі заманауи музыканы үндестірді. Ақын композиторлармен көрерменін қауыштырды. Соның ішінде есте қалғаны ақын Файза Оңғарсынованың шығармашылығына арналған ұлттық шоу. Бұл Ағи ақынның ең соңғы хабары болатын. Жалпы өмірдің өзі жаратылыстың өзі сол жақсы көруден тұрады ғой деп ойлаймын. Махаббаттан тұрады ғой деп. Жақсы көрмесе адам жаратыла ма, мысалы. Жақсы көрмесе өмірдің мәні бола ма деген секілді. ...2013-2014 жылдары эфирге жол тартқан Қазақстан дауысы жобасы арқылы Қазақ эстрадасына жаңа есімдер қосылды. Өркені өскен өмірде шайра, ардақты Астана. 2012 жылы құрылған анонс бөлімнің жетекшісі режиссер Жансая Көппаева болатын. Білікті маманның режиссерлігімен түсірілген Төрлет Наурыз хабары ресейлік медиа бренд жобасында ең үздік промо ролик номинациясы бойынша жеңіске жетті. Ұлттық арна сан салалы тақырыпты қамтиды. Әскери патриоттық ақсауыт, заң мен құқық саласына қатысты қылмыс пен жаза, әлеуметтік жан жылуы, шын жүректен реалити шоуы, әзіл сықақтық көңілі шар, әзіл әлемі, әлеуметтік әйел бақыты ток-шоуы, әдеби поэзиялық поэзия әлемі, бірге таңдаймыз хабары, портреттік сенбілік кездесу қоғамдағы қордаланған мәселелерді көтеретін серпіліс, сіз не дейсіз, айтуға оңай, шағын және орта кәсіпкерлікті қолдайтын табыс сыры, өз көрерменін тапқан айтулы хабарлар. Сенбілік кездесу хабары кейін форматын өзгертіп, дара жол деп танылды. Ұлттық арнаға жоғары рейтинг сыйлаған үнді киногерлерінің келін телехикаясы 5 жылға жуық эфирден түспеді. Кейіпкерлері қазақ көрерменіне жақын боп кеткені соншалық, түнгі студия хабарына алдыртып кездесудің де сәті түсті. Түнгі студия хабарында Нұрлан Қоянбаевтың Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен сұхбаты көрерменді елең еткізген жаңалық болды. Анаға әкеге жасаған жақсылық та жаманшылық та өз балаларының алдынан шығады. Әр уақытта ойланыңдар. Оларға бірдемені бөліп берудің керегі жоқ. Жалақылардың жартысына апарып берудің қажеті жоқ. 5 минут жанында отырып мойнынан құшақтап папа мама десең, ата десең
соның өзі керек. Оларға басқасының бәрі керек жоқ. Тезірек, тезірек. Шығыңдар. Ал мынау балықшылар кенті неғып бұндай халге жеткен? Мен сенмен бірге бақытты боламын. Алматы студиясының дубляжы ең мықты деп бағалаған Левитанның бағасына ұлттық арна дубляжы әлі күнге дейін лайықты. Шетелдік небір кинокартиналарды, мультихикаяларды дыбыстау жағынан көш бастап келеді. Ең маңыздысы ұлттық арна отандық телесериалдар ауқымын кеңейтті. Қара шаңырақ, Ағайындылар, Сырғалым, Қазына тағы сол сияқты кинокартиналар алтын қордан ойып орын алды. Сізде конкурсқа келдіңіз бе? Иә. 2016 жылы ұлттық арна шын жүректен қайырымдылық телемарафонын өткізді. Телемарафон аясында 41 миллион теңге ақша жиналып, ондаған отандасымызға жәрдем көрсетілді. 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру мақсатында қоғамдық кеңес хабар ашылды. Музарт Лайф, Ой Толғау, Ұлы Дала Өсиеті, Түбі Бір Түркілер, өткеніміз бен бүгініміздің тарихын таразылар жобалар. 2016 жылдың қазан айында басқарма төрағасы болып тағайындалған Кемелбек Ойшыбаев 2017 жылдың қаңтар айына дейін ғана басқарды. Ал ақпан айында Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының төрағасы етіп Ерлан Қарин сайланды. 2017 жылы Астана Экспо 2017 көрмесінің ақпараттық серіктесі болу ұлттық арнаға бұйырды. 90 күн бойы көрмеден ақпарат беріліп, арна тілшілері тікелей байланысқа шығып тұрды. Сонымен бірге Экспо ғылым мекені хабары шетелдік көрерменнің назарын өзіне аударды. Сол жылы эфирге шыққан «Мен қазақпын» мега жобасы халықаралық деңгейде өтті. Бүгінгі таңда Қазақстан телерадио корпорациясы акционерлік қоғамы еліміздегі ең ірі медиа құрылым. Оның құрамына 3 республикалық телеарна, 14 аймақтық арна, 4 радио және 36 интернет сайт кіреді. Телеарнаның техникалық әлеуеті республика аумағының 100%-на жуық. Көршілес мемлекеттерге хабар таратуға мүмкіндік беріп отыр. 2017-2018 жылдары ұлттық арна эфирінен «Ене мен келін», «Үміткер» атты реалити шоулары шықты. «Парасат майданы», «Харекет», «Дара жол», «Бақытты ел» қоғам назарына іліккен ең маңызды жобалар. 2017 жылдан бастап отандық телеарна қызметкерлерінің жыл жаңалығына айналған «Тұмар 2018» телевизиялық байқауында. «Харекет» Қазақстан телеарнасы. «Мен қазақпын» телеканал Қазақстан. «Дара жол» хабарларының бағы жанып, тұмарлы болды. Басқарма төрағасы Ерлан Қариннің бастамасымен әлі де жаңа жобалы жүзеге асар ана. Өйткені ұлттық арна 7-10 жылдығын бастап кетті. Өмір өзен, өзгеріске толы. Сол өзгеріс Қазақ телевизиясында еш айналып өтпейді. Өйткені мұнда қыз-қыз қайнаған телевизиялық тыныс бар. Жылдар бойы маңдай терін төгіп, Қазақ телевизиясының мәртебесін асқақтатуға атсалысқан мамандардың еңбегі өлшеусіз. Олар қашанда жоғары бағаға, зор құрметке лайық. Биыл 60 жылдық мерейтойын тойлаған ұлт арнасының мақсаты айқын. Ол қоғаммен біте қайнасып өмір сүреді. Ол көрерменіне сүбелі хабарлар таратуын жалғастырады. Ол өз қызметкерлерін бағалауын, құрметтеуін жоғалтпайды. Ол ұлттың арнасы.